Сәбит Мұқанов дүниеге келген ауылда бастауыш мектеп жабылады. Жазушының есімі берілген елді мекенде бала аз. Ғабит Мүсіреп туған көршілес жаңа жолда да мектеп-интернат жұмысын тоқтатады. Олы жазушылардың кінді қаны тамған ауылдардың бүгінгі ахуалы қандай? Солтүстік Қазақстан облысының Шалдай елді мекендеріне тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы барып қайтты. Бұл жазушы Сәбит Мұқановтың туған ауылы кезінде дүркіреп тұрған елді мекеннің бүгінгі жағдайы көңіл көншітпейді. Қазір мұнда 13 шаңырақ түтін түтетіп отыр. Елден көшпей отырғандардың бірі Елубай Мусин. Осы топырақта туып өскен қария ауылының болашағын алаңдайды. Өткен шақты жиі еске алады. Бұрын ауылымыз оңды болды. Біздің ауылға жұрт қызығатын да. Тазалығына, енесіне, жері құмарлы. Енді міне заманның өзгеруіне қарай ма қалай. Ешкім ешқандай не қылмады. Мектебіміз қандай. Музейіміз бар. Өзі Сәбит Мұқановтың өзінің ұйымдастырған ауылы бұл өзі. Сәбит ауылында Мұқановтың көзі болып тұрған мына музей. Бұл үйді кезінде жазушының өзі қарағайдан салған дейді тұрғындар. Кейін інісі тұрған. Қазір мұнда қаламгердің өмірі мен шығармашылығынан сыр шертер 750 жәдігер тұр. Оның ішінде жеке заттар да бар. Бұл құнды жәдігердің бірі жазу машинкасы. Жазу машинкасы мен жазушы Сәбит Мұқанов газет редакциясынан бастап романға дейінгі шығармашылық жолын атқарған. Сәбит Мұқанов өзінің соңғы шығармасы «Аққан жұлдыз» романын аяқына дейін жеткізілмей кетті. Осы машинканы көп еңбегі сіңді ғой, әрине сол үшін құнды болады. Ауылдан адамдар 2000-ші жылдары үдере көше бастаған, ал былтыр бастауыш мектеп жабылады деген соң бірден 10 отбасы үйін тастап кеткен. Жазушының есімі берілген білім ордасында оқушы жоқ, қазір тек шағын орталық қалды, онда да жалғыз бала. Соңғы жылдары енді сол 28-ден бастап 20, 15 солай азайды, сол жөнде мектеп жабылды. Енді облыс орталығына барып шығар, жан жаққа бардық, солай. Жұмыс береміз, бірақ мына жаққа келу, бас тарты көп, жол мәселесі бар. Жолдың жағдайы қазақ әдебиетінің тағы бір көрнекті тұлғасы Ғабит Мүсірепов туған жаңа жол ауылының халқында қинап тұр. Қазір мұнда 76 үй бар. Былтыр елді мекенге су тартылған, енді жол салынса дейді тұрғындар. Көктемде біз вообще өте алмаймыз. Бір 15-20 күндей отырамыз, шықпай ешқайда. Жол болса енді бәрі отыратын еді ғой. Жастар енді көп кетіп жатыр. Биыл Ғабең ауылында интернат жабылады. Былтыр онда небәрі 4 бала болған, сондықтан жергілікті билік өкілдері осындай шешім қабылдауға мәжбүр. Бұл интернатта көрші Сәбит ауылынан балалар оқыды, Жалтыш ауылынан оқыды, Петровка ауылынан оқыды балалар. А биыл енді 3 балаған оқығасын, сондықтан интернат жабылып тұр. Жаңа жол мен Сәдовка не кортасында 11-ші мен 30-ші километрға білем жобалық смета бар, енді финансирование тосып тұр. Бала саны жаңа жолда да азайып барады. Биыл мектепке 45 оқушы ғана барады. Ал Сәбит ауылының болашағы бұлыңғыр. Қазір онда 60-қа жуық адам тұрады. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, солтүстік Қазақстан облысы, 24 KZ.